Таңертең үкіметтің тыңдырған шаруасын бағамдаған елбасы түстен кейін Астана, Алматы, Шымкент қалаларының және облыс әкімдерімен кездесті. Президент алдымен азық-түлік және дәрі-дәрмек бағасын тұрақтандыру мәселесіне көңіл аударуды тапсырды. Сондай-ақ көктемгі су тасқынына дайын болу керектігін ескертті. Халықпен жиі кездесіп, елде іске асып жатқан бағдарламаларды кеңінен түсіндіру қажеттігіне мән берді. Тұрмыс сапасын арттыру, әл-ауқатты жақсарту маңызды мемлекеттік міндет болып табылады. Ең алдымен әлеуметтік жағдай. Азық-түлік, дәрі-дәрмек бағасы жағымен айтып кеткен. Ерекше бақылауды болған өзекті мәселе. Завершение отопительного сезона аз қалды ғой, иә? Сондықтан жаңағы барлық объекттің дұрыс жұмыс істеу мәселесін әлі қараңдар. Былтыр көп қиыншылықтар болған, бұзылған, ремонттар болған. Енді мынау қазір қар еріп, қайтадан барлығы ағайындап жатыр. Соның қауіпсіздігін қалай қамтамасыз ету керек, соны қарау керек. Февраль келе жатыр, ар жағында на юге весенние полевые работы начинаются, потом на севере. Надо решать своевременно все вопросы. Вы знаете, это семена, удобрения, горюче-смазочные материалы, подготовка техники и так далее. Правительство Ахимом это внимательно посмотреть. Бір сөзбен айтқанда, елбасы жерлестеріміздің өмір сүру деңгейін арттыру мен жағдайын жақсарту мемлекеттің ең басты міндет екендігін ерекше атап өтті. Бұған қоса мемлекет басшысы білімі мен біліктілігі жетіліп тұрған жастарға қолдау білдіріп, жұмысқа тарту керектігін алға тартты. Бұл ретте әкімдерге жұмысты ширатуды жүктеді. Мен жастармен кездестім. Керемет жастар бар. Өздерің облыстарда бір жинап соларды тыңдасаңдар, ішінде қандай керемет, білімді, сауатты, сайрап тұрған жастар бар. Соны жұмысқа тарту керек. Солардың тәжірибесіне басқалар үйрету керек. Әне оны көрдіңдер ме? 13 жастағы бала университеттің екінші курсында оқиды. 12 жасында мектепті бітірген. Роль Акимов мы по безопасности подняли. Полицияның бастықтарын өздерің тағайындайсыңдар, өздерің қарайсыңдар. Бірге жауап бересіңдер. Поэтому до сих пор еще есть на местах неполное доверие людей к органам полиции. Бізде мына жақтан бәрін жасап жатырмыз, қайтадан қарап. Посмотрите за этим. Мы запустили реформу правоохранительной системы. Надо на местах работать.